Өңірде карантиндік шаралар күшейтілді. Енгізілген жаңа қаулыға сай, енді саяхаттау катерлерінің қызметі мен жаттығу залдары, фитнес-орталықтар мен спорттық сауықтыру кешендерінің қызметі тоқтатылды. Себеп облыстағы ахуал тұрақсыз. Соңғы екі аптамен салыстырғанда індетке шалдығушылар қатары екі есеге артқан. Өткен аптада 20 адамнан COVID-19 анықталған болса, қазір ол көрсеткіш 40-қа жеткен. Облыстың бас санитар дәрігерінің қаулысына сай енгізілген өзгерістер туралы әріптесі Сағындықтың Нұргүлі тарқатсын. Бүгіннен бастап қоғамдық тамақтану орындарының, мейрамханалар мен асханалардың, сондай-ақ ірі супермаркеттердің жұмыс уақыты 22:00-ге дейін қысқарады. Ал жабық азық-түлік пен азық-түлік емес базарлардың жалпы жұмыс жасау уақыты 15:00-мен шектеледі. Сауда ойын-сауық орталықтарының азық-түлік бөлімдері мен дәріханаларды қоспағанда жұмыс жасау уақыты сағат 22:00-ге дейін жалғасады. Кеңселердің жұмысына тыйым салынды. Ал демалыс және мереке күндері азық-түлік супермаркеттер мен дәріханаларды қоспағанда сауда және ойын-сауық орталықтарының қызметі тоқтатылады. Тамақ түрі сатылатын жабық базарлар жұмыс істемейді. Қоғамдық орындарда маска кию режимін сақтау маңызды болып қала бермек. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері болса, екінші толқынға халатлар сақадай сай дейді. ПТР-тест те жетеді деп сендіреді. Қазір 8 аппарат көмегімен бір күнде 3600-дан аса адам диагнозын анықтай алады. Өңір бойынша қатаң режимге 2000-нан аса керует дайын көрінеді. Екі ай бойына салынып жатқан Атырау қаласындағы модульдік инфекциялық аурухана қазан айының 15-інде қолдануға беріледі деп күтіп отырмыз. Ал Құлсары қаласында салынып жатырған модульдік инфекциялық аурухана бұл қарашаның бас кезінде беріледі деген жоспар бар. Ал модульдік инфекциялық ауруханаларда негізінен осы өзіміздің жергілікті мамандар тартылатын болады. Бүкіл ИВЛ аппараттары, заманауи қондырғылар, індетке қарсы жасақталған дәрі-дәрмек бәрі толықтай қамтылады. Қолда бар мәлімет бойынша өткен тәулікте вирусты 8 адам жұқтырған, олардың дені жылойлықтар. Сондықтан мамандар енгізілген ережелерге қол сілтемеуге кеңес береді. Демек, саулық сақтықта. Сағындықтың Нұргүлі Айбек Халымов жаңалық қызметі.